Павлодар облыс аумағында 18 тұзды көлдер бар. Оларда Артемия Салина деп аталатын қызыл түсті құрттар тіршілік етеді. Оларды аулауға мемлекет тарапынан тыйым салынған. Заңға бағынбағандар аса ірі көлемде айыппұл төлейді. Бірақ қара базардағы бағасы шарықтап тұрған жәндіктерді заңсыз аулаушылар айылын жер емес. Павлодарлық полиция контрабандалық жолмен көлдің құртын сүзіп жүрген топ ұстады. Олар Ебияж ауданы орталығынан таяқ тастам жердегі Ақсор көлінен 174 қап Артемия Салина құртын аулап трактор тіркемесіне тиеп қойған. Олар Ақсор көліне жалғалған кәсіпкермен сыбайлас болуы мүмкін деген күдік бар. Бұл тергеу амалдары кезінде анықталады. Биылғы жылы қара базарда Артемия Салинаның бір қабы 15 мың теңге тұрады. Былтыр 30 мың теңге тұрған. Ал енді мына заңсыз аулаған Артемия Салинаның бағасы 1 килограммға 5 мың теңге. Сонымен санағанда бір қабы 260 мың. Ал енді мына барлық 174 қап алынған Артемия Салина 50 миллион теңгеге барады.